атырабым. Бабамның ізі қалған әр тасында, санасам Сарыарқамның шоқыларын. Жаратқан нығметіңе шүкір ет, арыл еткен топырағым. Қалқандарым, Ұлытау қасиетті дархан белім. Толқиды арнасында қуаныштан Каспийім, Арал, Балқаш, Шалқар көлім. Самға қазақ, көрмей азап, қыран елім, мәңгілік жайнай берсін туған жерім. Самға қазақ, көрмей азап, қыран елім, мәңгілік жайнай берсін туған жерім. Көкшетау, Баянауыл, Қарқаралым, Жерұйық, Жетісу ғой айтар әнім. Осы көп шабандоздардың ұстазы десек те болады бұны. Қазіргі палуандардың ақсақалы, осыларды жөнге салып жүрген мына Қантөре Қошқар ақсақалдың тойы, оны мына қос бірдей баласы мына Ғалым менен Нұрбол қастарыңызда күнделікті осы ат тақымына араласып жүр осы қос бала. Сол үш бірдей немересіне мына Қошқар атасының Ердос, Айдос, Бекболат деген балаларға Құдай қаласа той беремін деп ниет қылып халықты жинап жатыр, қабыл болсын. Сонымен қоса біздің Құдай қаласа осы егесінің екі ағасының артынан ерген Нұрсұлтанның өзіне де Құдай қаласа қошқардай ұл тапсын деп баталамыз, ағайындар. Бүгінгі сол қуаныштың бастамасы, сондықтан барлығыңыз бүгін жақсылап мына тойды тойдай қылып, елдің бәрінде той болып жатыр, кереметтей той болсын деген мақсатта бүгінгі тойды ашайық, ағайындар. Бірді жарым елдің жайсаңдарынан баталайық. Батаман ер көгерек деген қазақпыз, ағайындар. Сондықтан бұл қай уақытта да бата артық болмайды. Сондықтан бүгінгі той ашу рәсіміне біраз көкелеріміз жазылған еді. Оның бір жарым қызмет бабында қатыса алмай жатқаны бар. Арнайы келіп батамды осы балаларға берейін деп ниет қылып келген көкелер бар. Соның қазір жаңағы өлі ырза болмай тірі байытмайды деген қазақтың ұрпағымыз, ағайындар. Қашанда осы кеткендердің артынан ниетімізді тура қылып, ісімізді оқтай қылып жүретін азаматтың ұрпағымыз ғой. Сондықтан бір бұрынғы өткен мынау айналайын шабандоздың балалардың ата-аналарына, ата-бабаларына, бұрынғы өткен Қошқардың бұрынғы өткен ұрпақтарына бір бата қыламыз деп осы Әбдібақ көкем бар. Әбдібақ көке. Ау. Білем, білем. Жоқ, Әбдібақ көкем алыста жүр. Көкем, жерде тұра беріңіз. Түсініп жатырмын. Қазір көке, міне, тойдың алғашқысы осы елдің ақсақалдары Қошқар көке. Қасыңызда біздің Қалекен көкеміз бар ма? Қалжан көке, келіңіздер міне. Мына микрофонды алып, Құдай қаласа, алғашқы батасын балаларға бастап беріңіздер. Тілектеріңіз қашанда қабыл болсын деп біз де тұрайық осында. Ал айналайын құрметті ағайын туысқандар, мына бүгін Қошқар інімізде үлкен қуаныш той. Мынау ағайын бар жиып көпке берген жігіт, ол әркімге бұйырмайды. Міне, Қошқар інімізге бұйырып жатыр екен. Мына той құтты болсын. Мынау балдарымыз, мынау немерелеріміз ертең 27 үлкен той беріп жатыр. Мынау қала Атакент қалашығында шаңырақ, алтын шаңырақта сүндет той. Той тойға ұлассын. Қошқар інім айналайын тапқан жиған тойға бұйырсын. Мына жігіттер аттарын сүрінбесін. Жігіттер мына білек қолдан талмасын. Мына Қошқардың тойын жақсылап өткізейік. Ешқандай бір кегін секін болмасын. Болатын болса, мынау кенде шартақта біз шешеміз, бәрін жайына қоямыз. Біздің әңгімеміз тек қана той жақсы өтсін, аман есен өтсін, ойнап күліп тойды күтіп алайық, тойды өстіп басқарайық. Екі жас балдар, немере жанында ұл сұрап жатыр екен бір баламыз. Құдай қаласа, келінді ұл тапсын, қазақтың азамат жігіті болсын, өнсін, өнсін, тек қана жақсылық болсын. Бақ ынтымақ тілеймін. Қуаныш болсын, той болсын, той той қыласың. Аумин, Аллах кәр. Рахмет, көке. Яке. Құрметті ағайын, туысқан, жекжаттар, айналайын, мынау Қошқар інім мынау сүндет той мына немерелеріне беріп жатыр. Тойды бір ауыздан ат салысып аман есен атқарайық. Балдар айналайын, жығылмай, сүрінбей айналайын, көкпар аман есен тарқасын. Өлі ырза болмай, тірі баймайды деп бір Құран оқып жіберейін. Әузу биллахи минаш-шайтанир-ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдулиллахи раббил аламин. Малики яумиддин. Ияка набуду ва ияка настаин. Ихдина сиратал-лазина ан'амта алейхим ғайрил мағдуби алейхим. Аллаху ла илаха илля хуал хайюл кайюм ла тахзуху синатун ва ла наум. Ла фис самавати ма фил арзи ман заллази яшфау илля биизних. Я'ламу ма байна айдихим ма халфахум ва юхдуна фи илмихи илля бима шаа. Васи'a курсийюху самавати вал арзи ва ла яудуху хифзухума алiyul азим. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин. Алхамдулиллахи раббил аламин. Тілеуат Құран салауат имамына вәли адам сахилна Ибрахим халилна Мұса халилна Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам жәми пайғамбарлар жәми әулиелеріне осы Қошқардың бұл дүниеден өткен ата баба туған туысқандар жеті ата жеті шықларының өркіне кәләміллә Құран сауын баштадым. Алладан рахмет, пайғамбардан шапағат қылып, Алла ниеттерін қабыл қылсын, мұраттарын асырсын. Амин. Аллаху акбар. Қабыл болсын. Көке, мына шапаныңызды алыңыз. Ал қымбатты көпшілік, мына інім мына тойды істеп жатыр, Құдай ниетін қабыл қылсын, не тілесе Құдай тілеулерін берсін, отанына, малына, басына, тірліктеріне Құдай береке берсін шырақтарымның. Құдай қаласа аман болып, ел аман, жұрт тыныш болып, Құдай қаласа тартынбай жақсылап тойды өткізуге көмектесіңіздер. Құдай қаласа тойларын той қыласын, бәрінің үйінде той болсын. Құдай қаласа еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аумин. Аллаху акбар. Рахмет. Ал енді қадірлі ағайындар, мына тойды осы арғы бет, бергі бет, қала берді бүкіл Алғи атамыздың ұрпақтарына бүгінде осы тойды басқарып жүрген мына Ержан ініміз отыр қабатымызда, микрофонды береміз. Ортада жүрген мынау барды келдің түгендейтін де осында елдің азаматтары айналайын мына Қалжан ініміз жүр. Сондықтан мына микрофонды енді той басшыға беріп ары қарап осында тойдың үлкен ақсақалы көсемі десек те болады қазіргі. Осында Мұхтарханның ағасы Темірхан бауырымыз да мына тойдың үлкен құрметті қонақ ақсақалы. Сондықтан жаңа Қалжан көкем дұрыс айтады, бір жарым арзымайтын нәрсеге алданбаңыздар, тура шартаққа келе беріңіздер. Осыдан түгендеп беруге осы кісілердің барлығы түгел ат салысады. Мә, айналайын Ержантай. Бір үш. Қаны құрметті тойға жиналған игі жақсылар, ардақты ағайын, бүгінгі күні Түркістан облысы Мақтаарал ауданы Абай елді мекенінде тектілік тереңде жатады деп жатсақ, тарихта таңбасы бар салт дәстүрдің қаймағы бұзылмаған Қантареевтер әулеті Қошқар көкеміздің балдары міне ағайын Ғалым палуан, өздеріңіздің үзеңгілес жолдастарыңыз Нұрбол, Ғалым палуандардың балдары, Қошқар көкеміздің немерелері міне Ердос, Айдос, Бекболат бауырларымыздың ат жалын тартып атқа мініп сүндеттелгеніне орай беріп жатқан бата алу көкпар той және де Қошқар көкеміздің баласы Нұрсұлтан бауырымыздың Алладан ұл перзент сұрап беріп жатқан бата алу көкпар той ағайын. Сұрау пендеден, беру Алладан деп жатсақ, әуелі үлкен ақсақалдарымыздың ақ батасын алдық. Аузында Алласы бар, тілінде тәубесі бар, алдында жайнамазы бар қазыналы қарияларымыздың ақ батасын алдық. Міне Құранды оқыттық. Енді қаған ақсақалдарымызды, қаған палуан ат белгілерімізді көкпардың барысында шақырып, иықтарына шапан жауып, ақ баталарын алып жатамыз деген ойдамыз. Енді мына көкпардың ережесін айналайын палуандар, бір бұл көкпар емес, бірнеше талай көкпарларды шауып, елдің арасында ел аралап жүрген жігітсіздер. Көкпардың қыр-сыры баршаларыңызға мәлім. Байлау жоқ, крючок жоқ, жер төрешісін сайлап өтейік. Осы талай тойлардың тек жер төрешісі болып, қарақылды қақжар турасын айтып жүрген осында Қалжан деген ініміз отыр. Қалжан өзінде бір ауыз көкпардың ережесін айтып өт. Бас. Ассалаумағалейкум, құрметті көпшілік. Қошқар көке, мына тойларыңыз құтты болсын. Мына балдардың немересі Құда қаласа болсын, Нұрбол сияқты, Ғалымжан сияқты палуан болсын. Жігіттер, мына көкпар жеңіл, жер құрғақ, күршек салып, байлап, егарға салып, белден төмен әрекет жасамаңыздар, сіздерден өтініш. Салым көп, кешке дейін жетеді. Болды. Енді осы Қалжан араларыңызда көкпарменен барып, бірге еріп жүреді. Осы Қалжан келіп болады десе болады, байлады анау мынау деген болса, сол жерден көкпарды тоқтатасыздар. Осы бізге Қалжанның айтқанына тұрамыз ағайын. Енді көкпарды, қай көкпар тасталады Қалжан? Осы көкпар шабыла ма? Көкпар өте жеңіл. 40-45 кило салмағы. Көкпар өте жеңіл дайындалған, айналайын палуандар. Егерға орап, жіп пайдаланып жатпаңыздар. Таза тақымның, мықты білектің күшіменен шауып салып алуды Алла нәсіп етсін. Мына жоғарғы мәре келкім. Жоғарғы мәре салынғаннан кейінгі жерде екі жағын салған палуандар салымын алмай, аталмайды, осыны да ескеріп тұрыңыздар. Ал, көкпарды ортаға барып таста айналайын палуан. Қалжан қаяқтасын. Еңкей, еңкей, еңкей. 30 мың теңге бір өгіз барып аласыз. Я, 20 мың теңге бір өгіз барып аласыздар. 20 мың теңге бір өгізді келіп аласыздар. Алла үміттәріңізді берсін. Тақымдарыңыз талмасын, жасат айналайын палуандар. Шеберді шебер дегенше, Алланы шебер десе шай, қар жаудырып қыс қылған, жұмыртқаны құс қылған деп майлы қажы қожа атамыз айтқандай, Алла деп әрекетіңді жаса айналайын палуан. 20 мың теңге бір өгіз барып алып жатсаңыз, 20 мың теңге бір өгізді келіп аласыздар. Жасат, шап айналайын палуандар. Көкпар көтеріліп жатыр. Бәрекелді, Қораз палуан көтеріп кетті көкпарды. Егарға байлап жатпаңыздар. Оразгелді Сейіт Жаппар ақсақалдың атыменен. Қораз палуан басып кетті көкпарды. Көкпар түсіп қалды. Жарым мәреде көкпар түсіп қалды. Енді біздің жер төрешіміз бар. Қалжан жақсылап қара айналайын. Көкпар менен Қалжан еріп жүреді. Байлар жандар, Атбегі Алтынбек ағамыздан 15 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Байлар жандар, Шардарадан келген Атбегі Алтынбек ағамыздан 15 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет, тойда қайтсын. Барша салым тіккен азаматтарды көкпардың барысында оқып ескертіп жатамыз ағайын. 20 мың теңге бір өгізді барып алып жатсаңыздар, 20 мың теңге бір өгізді келіп алып жатасыздар. Атбегілер еріп келіп отырыңыздар, 50-де 50% бөліп беріп жатамыз ағайын. Әрекетіңді жаса айналайын палуандар, әрекетіңді жаса. Бағана айтып өткенбіз ағайын. Түркістан облысы, Мақтарал ауданы, берекесі берік, ынтымағы жарасқан Абай ауылы, Қантереевтер әулеті, өздеріңізге белгілі Қошқар палуан көкеміздің балдары, өздеріңіздің үзеңгілес жолдастарыңыз Ғалым Нұрбол інілеріміз, Алтын Асықтай, Ердос, Айдос, Бекболат балдарымыздың ат жалын тартып атқа мініп сүндеттелгеніне орай беріп жатқан бата алу көкпар той, және де Нұрсұлтан палуан ініміздің елден ұл, Алладан ұл перзент сұрап беріп жатқан бата алу көкпар той ағайын. Ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. Бір ескерту. Көкпарды тартар білекті, жүректі тұлға тұлғана. Тақым Көкпар көтеріліп келе жатыр. Мәреге турала палуан. Шартаққа жеткеріп таста. Бәрекелді, бәрекелді. Доси палуан. Бәрекелді, жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салынды. Доси палуан тастады. Оразгелді мистер Мұхтардың атыменен. Енді жер төреші қойғанбыз ғой. Оразгелді мистер Мұхтардың атыменен. Жоғарғы мәреге Доси палуан тастады. Төменгі мәреге Ғаппар, Жаппар ағаларымыздың аттарыменен төменгі мәреге Алғи Нұржан палуан тастады ағайын. Енді жер төреші қойғанбыз. Міне Ғаппар, Жаппар ағаларымыздың атыменен айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі. Ғаппар, еңкей, еңкей. Нұржан палуан тастады ағайын төменгі мәреге Оразгелді Мұраттың атыменен. Бәрекелді, кел жан. Еңкей, енді жер төреші бар ғой, біз жер төрешіні қойғанбыз. Қалжан. Қалжан беркеш, Қалжан. Қалжан беркеш. Қалжан беркеш. Жарым мәреден ауғанына береміз бе? Болды, енді ат құласа жарым мәреден ауғанын аласыздар, болды. Енді ат құламасын, жігіттер, ағайын. Ат құламасын деп тілейік. Бірақ ат құлаған жағдайда жарым мәреден ауып жатса ғана беріледі салым, одан бер жағына берілмейді. Болды, солай шешілді. Мына тойхананың шешімі. Еңкей, әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар, ат егелері еріп келіп отырыңыздар. 50-де 50%-ға бөліп беріп жатамыз ағайын. Міне Ғалым палуаннан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр, рахмет. Міне Шаншықылы, Алталашқа белгілі Ғалымжан палуаннан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр, рахмет. Барша салым түскен азаматтар тойда қайтсын, әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар, әрекетіңді жаса. Көкпар жерде ат керек ауыздығын шайнайтұғын, бап керек сол тұлпарды сайлайтұғын, жүректі ерге мықты жігіт керек, сол аттың құлағында ойнайтұғын деп жатсақ ағайын, біздің ат құлағында ойнайтын білекті, жүректі азаматтарымыз ағайын. Әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса, палуан. 30 мың теңге барып аласыз, 30 мың теңгені келіп аласыздар. Міне қадірменді ағайын, Ахмет ақсақал болса бір той төріне келіп жатса, осы Мақтаарал аудандық көкпар федерациясының төрағасы Алиакпар палуан ағамыз болса, мына ұлағатты ұстаз болған, қазіргі таңда Батөгей қария Сатан қажы ақсақал болса той төріне келіп жатса, Өмірзақ көке болса той төріне келіп жатса ағайын, Қаблан қажы атамызға міне тойдан бір телім ағайын шапан. Тас ақсақал болса, Уәли қажы ақсақал болса, Пердебай ақсақал болса, міне ардақты ел ағасы айтулы атбегі Қанаев Ережеп ақсақал болса бір той төріне келіп жатса, Бектан ақсақал болса, мына аты аталған ақсақалдар келіңіздер. Бағана Әуезалы атаның төбесін көрген болатынбыз. Айтулы атбегі Әуезалы ақсақал болса той төріне келіп жатса ағайын, жаңбырменен жерге көрер, батаменен ерге көрер деген қазақта жақсы қанатты сөз бар. 40-тың бірі Қыдыр, 1000-ның бірі Уәли деген ағайын. Жақсы сөз жан азығы деген аты аталған ақсақалдар келіңіздер. Жассақ палуан ағамыз болса, міне елдің еркесі, Жассақ палуан ағамыз болса той төріне келсе, Жомарт палуан көтер палуан, бәрекелді. Жомарт палуан басып кетті көкпарды, Ораз келді, Алталашқа белгілі Жомарт палуанның тақымында кетті ағайын көкпар. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. Ибаш Қожа болса той төріне келіп жатса, аты аталған ақсақалдар келіңіздер, енді бағана айтқан болатынбыз. Көкпардың барысында барша ақсақалдарымызды, ел ағаларын, ардагер палуандарымызды шақырамыз деген болатынбыз. Сатан Қажеке келіңіз. Мына ұлағатты ұстаз, саналы ғұмырын ұстаздыққа арнаған Қажеке. Мына әперіп жіберші Қажекені. Әмет ақсақал болса, осы Жетісай ауданының құрметті азаматы Алшын Әмет ақсақал болса той төріне келіп жатса. Ассалаумағалейкум, тойға жиналған көпшілік ағайын туысқандар. Міне біздің алдымызда мынау Қошқар ескі шабандоз Қошқар халық жинап бір батасын алайын деп бүгін ниет қылған екен. Құда қаласа ниетіне жетіп тұр. Ал енді мынау сүндет болып жатқан балаларымыздың дені сау, өмірі ұзақ, бақытты үлкен жігіт болып, ел азаматы болып өсе берсін. Мына біздің қызымыз бар еді, сол қызымыз сол жанұяда қыз атып жүр екен. Енді Құда қаласа Алла ұл берсін деген тілек айтамыз. Той тойласын, тойдан кенде қылмасын, елімізде тыныштық, амандық той болсын, ақтары сүрінбей, жығылмай аман есен тарай берсін. Аумин, Аллаху акбар. Бәрекелді, иншалла, аумин болсын. Ата мына тойдан тобықтай орамал тон болмайды, жөн болады деп жатырмыз. Міне қадірменді ағайын, осы Мақтаралдың тумасы, біздің мақтанышымыз, Қазақстан Республикасы Көкпар Федерациясының төрағасы Мұхтархан бауырымыз болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Осы Мақтаралдың тумасы, Алталаштың мақтанышы, Сидней Олимпиадасының күміс жүлдегері, Қазақстан Республикасы Көкпар Федерациясының төрағасы Мұхтархан бауырымыз болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Бәрекелді, көкпар көтеріліп шықты. Араншы Мадияр палуан басып келе жатыр ағайын көкпарды. Бәрекелді палуан, мықты бол, мықты бол. Араншы Мадияр палуан басып келе жатыр. Сырлы Келес өңірінен келген палуан. Болды, болды, бәрекелді. Көкпар жерде жатсын, екі жағын саған палуандардың салым беріп алайық. Төменгі мәреге Оразгелді Жомарт палуан тастаған болатын. Шаншқылы Асан ақсақалдың атыменен, айтулы атбегі Шаншқылы Асан ақсақалдың атыменен Жомарт палуан төменгі мәреге тастаса, жоғарғы мәреге Мадияр палуан араншы. Қаңлы Жәнібек ақсақалдың Жел торы есімді атыменен, айтулы атбегі Қаңлы Жәнібек ақсақалдың Жел торы есімді атыменен жоғарғы мәреге араншы Мадияр палуан тастады. Қалжан қаяқтасың, Қалжан? Болмай, таста, таста, таста. Еңкей, еңкей, еңкей. Міне төменгі мәреге айтулы атбегі Шаншқылы Асан ақсақалдың Көк бұлақ есімді атыменен Оразгелді Жомарт палуан тастады ағайын. Бәрекелді, әрекетіңді жаса. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар айналай палуандар. Алла деп әрекетіңді жаса, көкпар көтерілді. Бауыржан палуан көтер, Бауыржан палуан. Айыпхан көкеміздің баласы Бауыржан палуан көтерді. Нұрбол палуанға ауысып жатыр. Бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан осы Қошқар палуан ағамыздың баласы, өздеріңізге белгілі Нұрбол палуан басып кетті ағайын көкпарды. 30 мың теңгені барып алып жатсаңыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар. Әуезалы ақсақалды шақырып жатырмыз ағайын той төріне. Тоғай көкеміз болса той төріне келіп жатса мына. Мына байлар жандар Сатан қажы ақсақалдан 10 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Бердіқұл қажы ақсақал болса той төріне келіп жатса ағайын. Нотариус Жұмәділ ағамыздан 30 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр, рахмет. Шақырып. Әуезалы ата келіңіз, Әуезалы ақсақал мына 50 жылдан бері ат үстінде жүрген. Мұхтархан палуан болса, осы Мақтаралдың тумасы, Алаштың мақтанышы, Қазақстан Республикасы Көкпар Федерациясының төрағасы Мұхтархан болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Мына қосылды ма екен? Ассалаумағалейкум, көкпарға келген Жолдастар. Ал шырағым Қошқар, мына не қылған екенсің, бақытты дәулетті болсын балаларым Құдай қаласа. Аман есен мына той тойған. Бақытты дәулетті перзентті болсын мынау әкелер. Құдай қаласа тойың аман есен тарқап, Құдай қаласа елдегі осындай уақытта бір Қошқар болып болсын ау уақытта. Ай, рахметім. Мұхтархан кел, Мұхтархан. Істемедім. Болды, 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 болды. Бәрекелді, төменгі мәреге. Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі, Түркістан облысының құрметті азаматы Қанаев Ережеп ақсақалдың Байтөбел есімді атыменен төменгі мәреге бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан Қошқар палуан көкеміздің баласы Нұрбол палуан тастады ағайын. Кел Мұхтар қанжа, кел. Міне. Ал көкпарға жиналған барша жақсылар, бүгін Құдай қаласа Қошқар көкем халықты жинап той беріп, той той қылсын, Құдай қаласа үйіңізде тек той жақсылық, үйіңізде немерелер ойнап жүре берсін. Әумин. Бәрекелді, рахмет Мұхтар Қанжан. Міне Сейтжаппар аға келіңіз. Сейтжаппар, Сейтжаппар аға келіңізші, шатаққа бері келіңіз. Енді жаңағы тойдан бір тобықтай сізге де. Сейтжаппар. Мен танымайтын егер olsa келмеймін. Шабынды түсті келмеймін, мүлде оған шапқанды. Мен келмеймін алдыңа сен, келмеймін. Кімге де айттым. Жоқ, ол бала егер алып кетті ғой. Егер алып кетті ғой, Қошқар. Ал енді Қошқар мейлі, тойлауға ем болады ғой енді. Мынау тойың құтты бола берсін, Құдай қаласа, мына немерелерің үлкен азамат болсын, Құдай қаласа, халқына қалаулы, еліне елеулі. Енді мына Нұрсұлтан балаң Құдай қаласа, Қошқардай үйдегі келін Қошқардай ұл тапсын. Сол үшін Бәрекелді, жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салымға Арғын Зекен ақсақалдың баласы Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі Болат мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Алғи Шәріпбай қажы ақсақалдың немересі Әшір қажы көкеміздің баласы Досжан палуан тастады ағайын. Төменгі мәреге жаңа ғана айттық, осы Түркістан облысының құрметті азаматы, кереметтей тұлпарлардың егесі Айтулы атбегі Қанаев Ережеп ақсақалдың атыменен төменгі мәреге Нұрбол палуан тастаса, жоғарғы мәреге Арғын Зекен ақсақалдың баласы Айтулы атбегі кереметтей тұлпарлардың егесі Болат мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Алғи Досжан палуан тастады. Ат егелерін бере беріңіздер, беріңіздер. Бұны Арғын Зекен ақсақалдың баласы Полат мырзаның Сүлік Торы есімді атыменен жоғарғы мәреге Досжан палуан тастады ағайын. Болды. Қанаев Ережеп ақсақалдан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр, рахмет, тойда қайтсын. Қалжан қара, Қалжан, еңкей! Көкпардың бәрі жеңіл айналайын палуандар, қорықпай әрекеттерін жасай бер. Байлап жатпа, крючок салып жатпа. Көтер палуан, көтер, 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 көтер. Көтер. 30 мың теңге барып аласыз, 30 мың теңгені келіп аласыз да. Ей, қабат деген ай. Көкпар жерде қайтып әрекетіңді жаса, жаяулар абайлаңыздар. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. Еңкей, еңкей, еңкей. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Ей, бәрекелді, көкпар жерде әрекетіңді жаса. Таста Ернар, таста енді. Ұстадың Ернар. Көтер, көтер, көтер. Ай. Көтер палуан енді, көтер. Әлі Ернар палуанның қолында ағайын. Қабат деген ай, түсіп қалды. Ернардан көкпар түсіп қалды. Әрекетіңді жаса. Бауыржан келдің енді, Бауыржан. Бауыржан ұстадың. Бәрекелді, Бауыржан палуан көтер енді. Әлі көкпар жерде қайтып түсіп қалды. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. Көтер, палуан, көтер. Көктөрік болған соң ба көне тегім. Жылқыға жаным құмар неге екенін сезеді-ау жануарда бұл қазақтың өзіне тартып туған өрекенін демей ме ағайын? Әрекетіңді жаса палуан, әрекетіңді жаса, көкпар жерде, көкпар жерде. Дәулет келдіңдер енді үстіне. Таста енді Дәулет, таста келдің әдемі. Дастан келдің, Дастан. Көкпар жаяулар, сәл шетке таман тұрыңыздар, айналайын жаяулар, сіздердің өмірлеріңіз біз үшін қымбат. Сәл шетке таман тұрып, әдемі ашылды ғой, тастасай палуан. Тастан, тастасай енді тастан. Yok saqlayın al. Байқамай қалып. Бәрекелді Дастан палуан. Дастан палуан басып кетті көкпарда ағайын. 30 мың теңгені барып аласыздар. 30 мың теңгені келіп аласыздар ағайын. Әрекетіңді жаса айналайын палуандар. Әрекетіңді жаса. Қалай? Болды, болды, сол газелдің үстінде тұра берсін. Керкен. Ган ата. Құтты болсын, тойыңыз құтты болсын. Қошқаржан, тойың құтты болсын, шырағым. Мына немерелерім өмір жасы ұзақ, атқа мінген бала таққа мінсін. Халыққа қалаулы, жұртқа елеулі жігіттер болсын. Дендерің сау болып, келін екеуің ата, әже бола беріңдер, немере шөбересіңдер, шырағым. Мына тойың той болсын. Алла тойдан бенде қыласын, берекесін. İnşallah amin болсын ата, рахмет. Өзендегі өлшеулі жаяғыстар, қарияға қарасам аяныш бар. Намыстанба жүре алмай қалса олар, кезің келер, сенің де таяқ ұстар деген ағайын. Кән атамның шапанын беріңіздер. Берілді ма? Атаға берсеңіздер шапанын, телімін. Полат көке келіңіз мұны. Айтулы атбегі Полат көке келіп бір жақсы тілегіңізді, жақсы батаңызды беріп жатсаңыздар, жақсы сөз жан азығы деген ағайын. Мистер Мұхтар ағамыз болса, міне бүгінгі күні көкпар беріп жатқан Ғалымжан бауырларымыз елдің ботасын емес, елдің батасын аламын деп беріп жатқан бата алу көкпар той ағайын. Сол себептен той тарағанша бата аламыз, Алла қаласа. 40-тың бірі Қыдыр, 1000-ның бірі Уәли деген ағайын. Ассалаумағалейкум, қадірменді көкпар сүйер қауым. Мына бауырымыз Қошқар көкеміз балдарына көкпар беріп жатыр екен. Алладан сұрақ, Алла не тілесе тілегін берсін. Осындай тойға жетіңіздер. Аспанымыз ашық, заманымыз тыныш. Аллаға патша сабыры беріп, тыныштық болсын. Аумин. Аллаға. Құрметті көпшілік, мынау Ғалымжан, Нұрлан, Нұржан, бәрін балдарын танисыңдар. Қошқарбекті біз 30 жылдан бері танып келе жатырмыз, құда қаласа. Балдары өте тәртіпті, өте жақсы жігіттер. Мынау балдардың әкесіне көкпар берейін деп жатыр екен. Оның үстіне мына Құдайдан бір қошқардай ұл тілеп жатыр екен. Не тілек, армандарының бәрі орындала берсін. Алла бере берсін. Болды, болды, болды. Көкем шапанын беріңіздер. Міне төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға айтулы атбегі, кереметтей тұлпарлардың егесі Оразгелді Қаржау. ақсақалдың атыменен Шәріпбай қажы ақсақалдың немересі Әшір қажы көкеміздің баласы Дастан палуан тастады ағайын. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей тамаша салымға айтулы атбегі, кереметтей сәйгүліктердің егесі Оразгелді Қаржау ақсақалдың атыменен төменгі мәреге алғи Дастан палуан тастады ағайын. 30 мың теңгені барып алып жатсаңыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар, әрекеттеріңіз жасаңыздар. 50-де 50% қылып бөліп береміз, бағанадан бері айтып жатырмыз, атегелері еріп келіп отырыңыздар. 50-де 50% болып бөлініп беріледі. Кім? Қораз палуан келші, Қораз палуан кел. Қораз палуан кел. Шартаққа кетпетші кел. Жаушықымнан келген, Шардар ауданы Жаушықым елді мекенінен келген алғи тойшы ақсақалдың балдарынан 20 мың теңге салым деп түсіп жатыр, рахмет тойда қайсы. Қораз палуан кел. Осы жерде Тұтқабай қажы ақсақал бар ма екен? Тоғай көкеміз, мына ат үстінде жүрген азаматтар келіп бата беріп кетіңіздер. Ермекбай қажы, Бердіқұл қожа, Сапаралы қажы, Ыбырай палуан, кәдімгі атышулы Ешентөрі Асабай қажы болса осында келіп бата беріп кетіңіздер. Биле деп жатырсың Қошқар көке. Аға, мында қойыңызшы, қимылдап жатыр да. Мына төбесіне де. Ана жақтағылар айқайлап жатыр да, звондап жатыр. Шықпай жатыр. Тыныш. Канал теге бір жақсы батаңыз беріп кетіңізден. Міне белгілі кәсіпкер іскер азамат. Ал тойшы қауым, тойларыңыз құтты болсын. Қошеке, Құда қаласа, не ниетпен беріп жатқан болсаңыздар, Алла ниеттеріңізге жеткізіп, Құда қаласа келесі жылы шілдехана тойын шауа берейік палуандар. Бәрекелді, рахмет. Бәрекелді, көкпар көтеріліп шықты. Мәреге турала, палуан турала. Гарри палуан, мықты бол, Гарри палуан. Палуан. Бәрекелді. Мына Алталашқа белгілі қара көсе Гарри палуан тастады мінекей жоғары мәреге ағайын. Шаншқылы Ербол мырзаның атыменен, белгілі кәсіпкер іскер азамат Шаншқылы Ербол мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Алашқа белгілі қара көсе Гарри палуан тастады. Еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар, әрекетіңді жаса. 30 мың теңге барып аласыздар. 30 мың теңгені келіп аласыздар, әрекетіңді жаса палуан. Тұтқабай ақсақал келіңіз, ата келіңіз. Аты аталған ақсақалдар келіңіздер. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. 30 мың теңгені барып аласыз, 30 мың теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшы қауым айналайын. Той беріп жатқан Қошқаржан айналайын, тойың құтты бола берсін, Құдай қаласа. Әумин десең маған Құдай берсін. Шынболат палуан көтер, Шынболат палуан. Ей, палуан. Тойың той қыласың, Құдай тойдан кенде қылмасын. Аллаху акбар. Бәрекелді. Рахмет, ата. Атаның шапанын беріңіздер. Міне Қызылорда облысынан келген айтулы атбегі қазыналы қария Жәдігер ақсақал болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Бердіқұл қажы атамызды айтқан болатынбыз бағана. Рахмет, рахмет. Мына Гарридің салған атын беріңдер, салын. Кел мына жаққа. Әшір қажы көкемізден 30 мың теңге салым келіп түсіп жатыр. Жаңа Гарридің салған салым берсеңдерші, аты әкесі келіп тұр ғой. Берші аты әкесі. Бәрекелді, жоғарғы мәреге Қаракөсек Гарри палуан тастады. Шаншылы Ербол мырзаның Лезва есімді атыменен жоғарғы мәреге Гарри палуан тастаған болатын ағайын. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар. Әрекеттеріңізді жасаңыздар, айналайын палуандар. Ал не дейміз, Қошқар көке, Құдай тойымыз аман есен тарқап, Құдай қаласа, қырқымыз қырды деген мынау келінімізге тегіне берсін, Құдай қаласа. Тойымыз аман есен тарқап, Құдай қаласа, балдар олжалы болып, тойымыздан да үлкен той береміз. Міне қадірменді ағайын, осы бүгінгі көкпарға демеуші болып салым тіккен азаматтарды оқып өтеміз. Ахан мырзадан, міне Қарағандыдан ғалым палуанның жолдасы, жақсы дос жақсыда ғана болады деген ағайын. Ахан мырзадан, Қарағандыдан 1.9 түйе бастаған 1.9 100 мың теңге ағайын. Санжар мырза Қарағандыдан 300 мың теңге. Әли мырза Қарағандыдан 100 мың теңге. Байдулла мырза Қарағандыдан 50 мың теңге ағайын. Ғалым палуан ініміздің жора жолдастары, жақсы дос жақсыда қана болады деп жатсақ ағайын. Ахан мырза Қарағандыдан бір түйе бастаған 900 мың теңге. Санжар мырза Қарағандыдан 300 мың теңге. Әли мырза Қарағандыдан 100 мың теңге. Байдулла мырза Қарағандыдан 50 мың теңге ағайын. Арлан құдадан бір өгіз, Сәрсенбай құдадан бір тай, Нұрдәулет құдадан бір қой, Жармахан мырзадан бір өгіз. Нұрмолда құдадан 50 мың теңге. Нұруден құдадан 30 мың теңге. Нұржан мырзадан нағашысы Нұржан мырзадан 100 мың теңге. Бауыржан нағашысынан 50 мың теңге. Сапар мырзадан мұны бір серке, Бөрі атадан бір серке, Қайрат мырзадан екі серке, Сәбит жиеннен 30 мың теңге, Сүлеймен күйеуден 30 мың теңге, Жәлел нағашыдан бір қой 15 мың теңге, Бейжігіт мырзадан бір қой 30 мың теңге. Бәрекелді, төменгі мәреге қазір кереметтей салынды. Қазыналы қария, кереметтей тұлпарлардың егесі Әуезалы атаның жаңа ғана өшірді бата беріп кеткен Әуезалы атаның атыменен Құлшыға Шынболат палуан тастады ағайын төменгі мәреге. Төменгі мәреге 50 жылдан бері ат үстінде жүрген қазыналы қария Әуезалы атаның атыменен төменгі мәреге Құлшыға Шынболат палуан тастады ағайын. Көкпар көтеріліп келе жатыр ағайын. Бағлан палуан. Бағлан палуан мықты бол, мықты бол палуан. Ей, палуан жалауға турала. Ибаш Қожа ақсақалдың айтулы атбегі қазыналы қария Ибаш Қожа ақсақалдың красавчик деген атыменен жоғарғы мәреге Алталашқа белгілі Бағлан Жәрменов палуан тастады ағайын. Жоғарғы мәреге қазір кереметтей салынды. Еңкей, Еңкей қазыналы қария айтулы атбегі Ибаш Қожа ақсақалдың атыменен жоғарғы мәреге Алашқа белгілі Оймауыттың дарабоз палуаны Бағлан Жәрменов палуан тастады ағайын. Еңкей, осыдан кейін ауыстырып аласың да енді Қалжан. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. Мырзахан құдадан бір тай, Жармахан жиеннен бір өгіз ағайын. Міне осы көкпарға демеуші болып салынып түскен азаматтарды оқып өтіп жатырмыз, естімедім демеңіздер ағайын. Төлеген інісінен 30 мың теңге, Өсербай інісінен 5 мың теңге, Сансызбай інісінен 10 мың теңге. Айтбай інісінен 10 мың теңге, Болысбек Қожадан 5 мың теңге, Еркен мырзадан 5 мың теңге, Бико мырзадан 5 мың теңге, Мерген мырзадан 86 10 мың теңге, Арман мырзадан 5 мың теңге, Алдияр мырзадан 10 мың теңге, Сашка інісінен 5 мың теңге. Кел, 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 қораз кел, бағана шақырғанбыз еді. Мына, қораз қолың жүрсін, құда қаласа, Алла аманыңды берсін. Алдияр мырзадан 10 мың теңге, Сашка інісінен 5 мың теңге, Орынбек жиеннен 10 мың теңге, Нұрғали мырзадан 5 мың, Алеш мырзадан Камазист дейді 5 мың теңге, Дәулет мырзадан ағайыны 30 мың теңге, Тағайбек мырзадан 10 мың теңге, Орал мырзадан 5 мың теңге, Сағи інісінен 10 мың теңге, Мейранбек інісінен 5 мың, Жарқынбек мырзадан 10 мың теңге, Салыбек мырзадан 10 мың теңге, Нұрлан інісі 10 мың теңге, Нұржан інісінен 10 мың теңге, Қалдыбай көршісі 5 мың теңге, Алтынбек көршісі 5 мың теңге ағайын, Қалжан ағасынан 10 мың теңге, Қошқар ағасынан 10 мың теңге, Дәулет інісі 20 мың, Асик інісінен 5 мың теңге, Қантбек інісі 5 мың, Тасыбек, Тасыбай көршісі 5 мың теңге, Болат Қарағанды 20 мың теңге, Асқар Қарағанды 10 мың теңге, Сапархан ағасы 10 мың теңге, Сәулебек ағасынан 10 мың теңге, Нұрболдың кластастарынан 35 мың теңге ағайын. Данияр палуан мықты бол, Данияр палуан. Данияр палуан, бәрекелде, бәрекелде, таста. Төменгі мәреге Қаңлы Нарбек палуан тастады ағайын. Бәрекелде, жаңа ғана осы жерде бата беріп кеткен белгілі кәсіпкер іскер азамат Рамадан Алтынбек мырзаның атыменен төменгі мәреге Қаңлы Нарбай палуан тастады. Еңкей, еңкей. Жоғарғы мәреге Айтулы атбегі Алғи Серікбай мырзаның атыменен байлар жандар, кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Нақып палуан ағамыздың баласы Данияр палуан тастады ағайын жоғарғы мәреге. Жоғарғы мәреге Айтулы атбегі Алғи Серікбай мырзаның атыменен байлар жандар, Нақып палуанның баласы Батырбай атаның немересі Данияр палуан жоғарғы мәреге тастаса, төменгі мәреге Қаңлы Мұзаппар ақсақалдың баласы Нарыбай палуан, астындағы сәйгүлік белгілі кәсіпкер іскер азамат, кереметтей тұлпарлардың егесі Рамадан Алтынбек мырзаның атыменен тастады ағайын. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. Еңкей, еңкей. Нұрлан інісі 5 мың. Бақыт, мына халық қалаулысы Бақыт мырзадан 20 мың теңге. Қалжан, мына жер төрешісі Қалжан мырзадан 10 мың теңге. Бақыт Артықбай мырзалардан 10 мың теңге. Түймебай інісі 5 мың, Жәнібек інісі 5 мың, Дәулет молдадан 10 мың теңге. Мектеп ұжымы дейді ағайын, 46 мың теңге. Бақыт бажасы 30 мың, Ғани інісі 5 мың, Ерлан інісі 5 мың, Сабыр інісі 20 мың, Мұқай інісі 5 мың теңге. Бекжан бажасынан бір серке 10 мың теңге. Мүсіркеп ағасы Шардарадан 10 мың теңге. Райымқұл құдадан 5 мың теңге ағайын. Ей, палуан, әрекетіңді жаса. Еңкей, жалқұйрықты жануар күміс құлақ, саған мінсем әйтеуір намыс тұрады деп біздің намысты, білекті, жүректі азаматтарымыз ағайын, әрекетіңді жаса, өзіңді көрсет. Азаматтың түсін емес, тындырып жатқан ісін айт деген ағайын. Көкпар жерде әрекетіңді жаса, палуан. Әбдуақыт Әбдуақы көкесінен 5 мың теңге, Ерубай мырзадан 10 мың теңге, Жорқа құдадан 10 мың теңге, Қуантай көкесінен 10 мың теңге, Досымхан інісі 10 мың теңге, Шерхан інісінен 5 мың теңге, Ырысбек палуаннан 15 мың теңге, Ақылбек мырзадан, Шырайлы Шымқаладан келген белгілі кәсіпкер Ақылбек мырзадан 15 мың теңге, Еркін күйеуден 10 мың теңге, Сейфулла құдадан 20 мың теңге, Әбдіманап көкесінен 5 мың, Ахмет көкеден бір серке, Жаңабай құдадан 30 мың теңге, Шырынбек құдадан 30 мың теңге, Махамбет қажыдан 10 мың теңге, Бектан ақсақалдан 10 мың теңге, Мұхтар мырзадан, атбегі Мұхтар мырзадан 10 мың теңге ағайын. Нұрыш палуан, көтер, көтер палуан, ей палуан. Қанай Бережеп ақсақалдың Корабль есімді атыменен бүгінгі күні көкпар беріп елдің батасын алып жатқан өздеріңізге белгілі палуан Нұрыш палуан басып кетті ағайын. Талас мырзадан 2 телевизор ағайын. Қожа Қажымұқан жиеннен бір серке, Мұрат ағайыннан 5 мың теңге, Сашок 84-ші жылғы дейді 10 мың теңге, Нұрсұлтан інісі Шардарадан 20 мың теңге, Батыр құдадан 50 мың теңге. Каната қосылды ма? Ана қосып беріп жіберейікші. Мұны әперіп жіберейікші, әперіп жібер. Ата, кән ата. Керімбек ақсақал, кән жақсылап батаңызды беріңіз, ата. Той, той Құдайдың қазынасы, тойың құтты болсын. Тойың қорлы болсын. Құдай бақ берсін, баққа лайық бақ берсін. Көкте жүрген қызылды үйлеріңе алып келсін. Құдайым малды қылсын, жанды қылсын, қасалынан алды қылсын. Өмірінің шығырлы болып, өрістің жолын шырағын, батасын, қызығын, рақатын көре бер. Мынау тойларың аман есен тарқасын, қызықшылық болып, ойнап, күліп барғаны жамауын Аллаху акбар. Ай, рахмет. Рахмет атақан. Бәрекелді ата, 100 жасаңыз ата. Екі адамды тартып баратыр шылау. Төменгі мәреге ардақты ел ағасы, Түркістан облысының құрметті азаматы Қанаев Ережеп ақсақалдың Корабль есімді атыменен Нұрыш палуан тастады ағайын. Төменгі мәреге, жоғарғы мәреге Доси палуан кел. Не қылды? Қазақ көкпарын ауыстырып алса енді. Бола ма? Мына қазыналы қария Қаракөсе Әбдірайым ақсақалдың атыменен Сұлу Торы есімді атыменен. Мына Айтулы атбегі Қаракөсе Әбдірайым ақсақалдың Сұлу Торы есімді атыменен жоғарғы мәреге Доси палуан тастады. Енді ары барып бөлсіндерші палуандар, ары барыңдар. Еңкей, еңкей. 30 мың теңгені барып аласыздар. 30 мың теңгені келіп аласыздар. Айналайын палуандар, әрекетіңді жаса. Төменгі мәреге қазыналы қария Айтулы атбегі Байлар жандар Қанаев Ережеп ақсақалдың Корабль есімді атыменен Нұрыш палуан тастады. Міне жоғарғы мәреге қазыналы қария Қаракөсе Әбдірайым ақсақалдың атыменен Доси палуан тастаған болатын ағайын. Бәйдібек палуан көтер, Бәйдібек палуан. Палуан көтер, көтер, көтер. Айт, бәрекелді. Оңға Қажы ақсақалдың атыменен бәрекелді Бәйдібек палуан басып кетті ағайын. Бәрекелді Оңғар Қажы ақсақалдың атыменен Покличка Алтын Сары есімді атыменен төменгі мәреге өздеріңізге белгілі Бәйдібек палуан басып кетті ағайын. Ержан ағасынан 25 мың теңге, Темірхан ағайынан 5 мың теңге, Нұрсұлтан бажасы Ерғалидан, Нұрсұлтанның бажасы Ерғалидан 10 мың теңге, Нұржан мырзадан 3 мың теңге, Еркін жиеннен 5 мың теңге, Жексен мырзадан бір серке, Каналбай Қажы ақсақалдан 10 мың теңге, Шербек мырзадан 20 мың теңге, Нұрсұлтанның кластастарынан 45 мың теңге ағайын. Төрт, қанша мың? Нұрсұлтанның кластастарынан 45 мың теңге, Айнабек көкеден 5 мың теңге, Сержан жиеннен 10 мың теңге, Қадыр Қожа ақсақалдан 10 мың теңге, Дәулет мырзадан 10 мың теңге. Тоқболат Ержан мырзаның атыменен Құрбанбек палуан тастады ағайын. Жоғарғы мәреге Бадамнан келген. Міне төменгі мәреге Оңғар Қажы ақсақалдың Алтын Сары жаңа атыменен, Оңғар Қажы ақсақалдың Алтын Сары есімді жаңа атыменен төменгі мәреге Бәйдібек палуан тастады ағайын. Еңкей, еңкей. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар айналайын палуандар. Міне жоғарғы мәреге белгілі кәсіпкер іскер азамат Тоқболат Ержан мырзаның атыменен Тараздан келген Құрбанбек палуан тастады. Тоқта, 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 ат құлады деп жатыр жігіттер. Қалжақ қараш, тоқта болды. Көкпар ұстап тұрғанын таста, болмайды болды. Көкпар жерде ма қалжақ болды. Еңкей, ат құласа жігіттер тоқтайсыздар. Көкпар ұстағаның болса тастайсың, өкпелеп жатпа бізге. Ат құлады, құлады делінгеннен кейін көкпар тоқтайды жігіттер, осыны ескеріңіздер. 30 мың теңгені барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар, айналайын палуандар, әрекетіңді жаса. Бәрекелді Толик палуан. Жексенбай атаның немересі, Қарамырза көкеміздің баласы, Алталашқа белгілі Құлшығаш Толик палуан басып кетті ағайын. Астындағы сәйгүлік алтын жалма. Құлшығаш Данияр мырзаның алтын жал есімді атыменен төменгі мәреге Толик палуан тастады деп тұрмыз ағайын. Бәрекелді төменгі мәреге қазіргі кереметтей залымды өздеріңізге белгілі, Алталашқа белгілі Құлшығаш Жексенбай атаның немересі Толик палуан тастады ағайын. Астындағы сәйгүлік жаста болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген белгілі кәсіпкер іскер азамат, ішкі істер бөлімінің қызметкері Данияр мырзаның Алтынжал есімді атыменен төменгі мәреге Толик палуан тастады ағайын. Мақсымхан мырзадан 5000 теңге, Әуезалы ақсақалдан 5000 теңге, Еркін інісінен 5000 теңге, Жақсылық көкесінен 20000 теңге, Сафар күйеуден 20000 теңге, Абдырахман қажыдан 10000 теңге, Мұхтар інісі 3000 теңге. Өзбек Жахан мырзадан 10000 теңге, Әбдікәрім мырзадан 10000 теңге. Сарыағаштан Жомарт палуаннан 15000 теңге ағайын. Ассалаумағалейкум, көкпаршы қауым. Той құтты болсын. Тоғазда тойлар жақсы сауылып, тоғаз аттар сүрінбей, балуандар тақым талмай сауа берсін. Бәрекелді, рахмет. Төлеш ақсақал болса бір той төріне келіп жатса, қазыналы қария, Батагөй ақсақал, Айтулы атбегі, Төлеш ақсақал болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Әй, Мақталыдан келген Қуаныш деген ақсақал бар ма? Қошқардың тамыры. Алғи Қуаныш келіп бата беріп кетті жерге. Жұлдыз палуан басып келе жатыр көкпарда ағайын. Бәрекелді, туралап айдан палуан еді мына. Мәрені тартпайтын болғаннан кейінгі жерде жігіттер сәл мәрені ашып тұрыңыздар. Болмаса о алдын ашып тартыңдар. Тартпайтын болғаннан кейінгі жерде жігіттер мәрені ашып тұрайық. Көкпар жерде жатсын, мына екі жағын саған палуандар келіп салымын алсын. Жоғарғы мәреге Жұлдызхан палуан, төменгі мәрені жаңа айтқан болатынбыз. Бәрекелді, Алғи, Айтулы атбегі Шербек мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Жұлдызхан палуан тастады ағайын. Мына Айтулы атбегі белгілі кәсіпкер іскер азамат Алғи Шербек мырзаның атыменен жоғарғы мәреге алашқа белгілі Жұлдызхан палуан тастады. Еңкей, еңкей, еңкей айналайын палуандар. 30 000 теңгені барып аласыздар, 30 000 теңгені келіп аласыздар. Әй, әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құра алмаған. Күніне мың бәлеге жолықсаң да, сонда да күдер үзбе, бір Алладан деп, Алла деп әрекетіңді жаса, палуан, Алла деп әрекетіңді жаса. Әкеңнің алған жары жақсы болса, балалық шағың жақсы өтер. Өзіңнің алған жарың жақсы болса, жастық шағың жақсы өтер. Балаңның алған жары жақсы болса, кәрілік шағың жақсы өтер демей ме ағайын? Әрекетіңді жаса палуан. 30 000 теңгені барып алып жатсаңыздар, 30 000 теңгені келіп аласыздар. Палуан, әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Төменгі мәреге Құлшығаш Данияр мырзаның Алтынжал есімді атыменен Құлшығаш Толик палуан тастаған болса, жоғарғы мәреге Айтулы атбегі белгілі кәсіпкер іскер азамат Алғи Шербек мырзаның атыменен жоғарғы мәреге Жұлдызхан палуан тастаған болатын ағайын. Қуаныш көке, келіңіз, Қуаныш көке. Микрофон беріңіздерші. Құрметті қошқар тамыр ағайын, Құда қаласа мына той той қыласын, тойың құтты болсын. Құда қаласа мына көптің батасын алып атыр екенсің, Құда қаласа батасы қабыл болсын. Осы көкпар барлықтарыңызға жұғысты болсын, аттарыңыз сүрінбесін, өздеріңіз құламаңыздар шабандоздар. Құда қаласа осы той той қыласын, Құда қаласа жақсылап өткізіңіздер айлайын. Рахмет ата, рахмет. Елібай Сапаралы қажы ақсақал болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Бол, рахмет, рахмет ата, көкем, мына рахмет. Рахмет, сіздерге де осындай керемет тойлар жұғысты болсын. Мұны бал Тіллә палуан басып кетті ағайын көкпарды осы жерден. Қазір Қалжа келсін, ауыстырып аламыз көкем. Ал Қожеке, тойларыңыз құтты бола берсін. Не ниет қылсаңыз, ниеттеріңізге жетіп, Алла дәргайына қабыл қылсын. Той құтты бола берсін. Болды, қазір көкпар ауысады, палуандар, көкпарымызды ауыстырып алайық. Бәрекелді, төменгі мәреге Құлшығаш Сәбит ақсақалдың ракета есімді атыменен. Төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға Құлшығаш Сәбит ақсақалдың ракета есімді атыменен Большой Тілла палуан тастады ағайын. Тың көкпар тастасай, тың көкпарды. Міне Тілла палуаннан 20 мың теңге салым келіп түскен ағайын. Бер айдай берші палуан, бер айдай берші, бер, тура, тура, бер. Бағдәулет, бер әкеле берші. Бәрекелді. Нұржан көке ағамыздың баласы Ораз келді. Бағдәулет палуан тастады ағайын жоғарғы мәреге. Қаракөсе, Қазыналы қария Айтулы атбегі Мықтыбек ақсақалдың Лашын көк есімді атыменен жоғарғы мәреге Бағдәулет палуан тастады ағайын. Жоғарғы мәреге қазіргі кереметтей салымды, кереметтей тұлпарлардың егесі Қазыналы қария Қаракөсе Мықтыбек ақсақалдың Лашын көк есімді атыменен Нұржан ағамыздың баласы Ораз келді. Өздеріңізге белгілі Бағдәулет палуан тастады ағайын. Ортаға апарып таста кім, Нұрсұлтан? Бәрекелді палуан, бәрекелді. Таста. Еңкей, палуан, еңкей, еңкей. 30 мың теңге барып аласыздар, 30 мың теңгені келіп аласыздар ағайын. Нұржан мырзадан 5 мың теңге, Сағындық мырзадан 20 мың теңге. Имаш қожадан 10 мың теңге. Сәбит ақсақалдан, міне Құлшығаш Сәбит мырзадан 15 мың теңге, Мәулен ағамыздан 20 мың теңге, Бабыш інісінен 10 мың теңге. Бәйізбек палуан көтеріп жатыр ағайын. Бәрекелді, міне, әй, жаяулар абайлаңыздар. Батырғыздырып бас енді палуан, Бәйдібек палуан, астындағы тұлпары Құлшығаш Сәбит ақсақалдың жаңа аты менен көкпарды Бәйдібек палуан басып кетті ағайын. Әріпбай мырзадан 5 мың теңге, өздеріңізге белгілі Тимур палуаннан 20 мың теңге ағайын. Тимур палуан болса бір той төріне келіп бір жақсы батасын, жақсы тілегін білдіріп жатса, Тимур кел, Тимур жаман. Жақсы сөз, жақсы сөз жан азығы деген. Байлар жандар Алтынбек мырзадан 15 мың теңге, Әмірхан мырзадан 10 мың теңге. Нұрлан мырзадан, міне жетімдер Нұрлан мырзадан 10 мың теңге. Тимуржан келді. Ассалаумағалейкум, бауырым. Ал мына ниетің қабыл болсын, мұратың асыл болсын. Нат түсірінбей, палуан жығылмай, аман есен шығып алайық. Амин. Бәрекелді екен. Рахмет. Алла үміттәрін бере берсін. Қалдыбай мырзадан 5.000 теңге, Оңал құдадан 10.000 теңге, Марат жиеннен 10.000 теңге, Бауыржан құда 10.000 теңге, Мұхтар құда 10.000 теңге, Большой Ербол палуаннан 10.000 теңге. Өмірзақ мырзадан 10.000 теңге, Ғалым палуаннан, міне Шаншықылы Ғалым палуаннан 20.000 теңге ағайын. Нұржан жиеннен 10.000 теңге. Исахан мырзадан, бірліктен келген Исахан мырзадан 5.000 теңге. Мырза Қасым мырзадан 10.000 теңге. Нұрғали мырзадан 10.000 теңге. Бауыржан жиеннен 5.000 теңге. Мына Қазыналы қария Әмет ақсақалдан 30.000 теңге. Мына Қазыналы қария Айтулы атбегі Әмет ақсақал болса бір той төріне келіп жатса ағайын. Нұрмахан мырзадан 10.000 теңге. Ғалымжанның бажасы Бекболаттан 20.000 теңге. Сатан қажы ақсақалдан 10.000 теңге. Нотариус Жұмәділлә ағамыздан 30.000 теңге. Мына Қабла Қазыналы қария Темірхан палуанның әкесі Қаблан қажы атамыздан 50.000 теңге. Болат мырзадан, мына Арғын Зекен ақсақалдың баласы Болат мырзадан 10.000 теңге. Нұрғали палуаннан 10.000 теңге. Бәрекелді төменгі мәреге жаңағы кереметтей салымды Құлшығаш Сәбит ақсақалдың жаңа атыменен төменгі мәреге Сәбит ақсақалдың Нарғасқа есімді атыменен төменгі мәреге Бәйдібек палуан тастаса, жоғарғы мәреге осы Мақтаралдың тұғырлы тумасы Алталашқа белгілі Байлар Жандар Әлекпар палуанның інісі Жәнібек палуан тастады. Тоқболат Қазбек мырзаның Жұлдыз Торы есімді атыменен, міне Тоқболат Қазбек мырзаның жаңа атыменен Жұлдыз Торы есімді атыменен еңкей жоғарғы мәреге Жәнібек палуан тастады. 20.000 теңге бір серкені барып аласыз. 20.000 теңге бір серкені келіп аласыз. Міне жоғарғы мәреге Айтулы атбегі Тоқболат Қазбек мырзаның Жұлдыз Торы есімді атыменен Алашқа белгілі Байлар Жандар Жәнібек палуан тастады ағайын. Жанка палуан кел, Жанка палуан бір жақсы батаңды беріп кетемін. Елдің еркесі. Әпер жүрсін оған. Қошқар көке қуаныш құтты болсын. Нәсіп Алладан ниет пендеден деген құдай қаласа ниетіңіз қабыл, мұратыңыз асыл, иманыңыз кәміл болсын. Шаңырағыңыздан осындай той кетпесін. Соның куәсі болып жүре берейік. Ай, бәрекелді, рахмет мына. Әрекетіңді жаса палуан, 20.000 теңге бір серкені барып аласыздар, 20.000 теңге бір серкені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Алякпар палуан ағамыз болса, мына Алашқа белгілі, осы Мақтарал ауданының Көкпар федерациясының төрағасы Алякпар палуан ағамыз болса той төріне келіп жатса ағайын. Жассақ палуан ағамыз болса той төріне келіп жатса, Алтынбек ағамыз болса, мына Байлар Жандар атбегі Алтынбек ағаларымыз болса той төріне келсе. Ат құлады жігіттер, сәл сабыр қылыңдар енді, тоқта. Тұрды ма? Тоқта, тоқта, болмайды, болды, шабылмайды. Қалжан, болды, тоқта. Тоқта, шабылмайды, болды. Есеп емес, болды, алсаң есеп емес. Болды, жігіттер, тоқтат. Тоқтаса я, жігіттер. Болмайды, болды, есеп емес. Болды, болмайды, таста. Тоқта, жігіттер, болмайды, алсаң таста, көкпар, болмайды, есеп емес. Есептелмейді. Біз Қалжанға қараймыз. Қалжан қаяқтасың өзі? Қалжан қаяқтасың, Қалжан? Ей, тоқта. Болмайды, болмайды, ат құлады дегенбіз. Біз кім қаяқта, кім Қалжан? Ал айда онда. Болды, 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 болды. Біз Қалжанды іздеп тұрмыз. Айда болды. 20.000 теңге бір серкені барып аласың. 20.000 теңге бір серкені келіп аласың. Қалжан, сен қаяққа кетіп қалдың? 20 мың теңге бір серкені барып аласыздар, 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Міне жаста болса кереметтей тұлпарларды тәрбиелеп шаптырып жүрген байлар жандар Жармахан мырзаның атыменен Шыңғыс палуан басып кетті ағайын көкпарды. 20 мың теңге бір серкені барып аласыздар, 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар ағайын. Қанаев Ережеп ақсақалдан 20 мың теңге, Мұстафа мырзадан бір серке, Өскенбай мырзадан, міне Алматыдан келген Өскенбай мырзадан бір серке, Қошан мырзадан Бірліктен келген бір қой 10 мың теңге, Абош мырзадан 5 мың теңге, Жансерік мырзадан, мына Айнабек атаның баласы Жансерік мырзадан 20 мың теңге, Ержан Қарағанды мырзадан 10 мың теңге. Жазылдан яқол. Исахан мырзадан 10 мың теңге, Әсет мырзадан 15 мың теңге, Дәурен мырзадан 10 мың теңге, Толат ағамыздан 10 мың теңге, Тілла палуаннан, өздеріңіздің үзеңгілес жолдастарыңыз Тілла палуаннан 20 мың теңге, Қайрат мырзадан, байлар жандар Қайрат мырзадан 10 мың теңге. Мына тойшы көкеміздің балдары Нұрдәулет Азамат мырзалардан 20 мың теңге, Бағлан Жәрменов палуаннан 10 мың теңге, Тыныш Қажы ақсақалдан 10 мың теңге, бір Рамадан Алтынбек мырзадан 30 мың теңге, Қыпшақ Мұрат мырзадан 10 мың теңге, Қазығұрттан Қуан палуаннан дейді 20 мың теңге. Екі байланысты. Едик мырзадан, Едик палуаннан 20 мың теңге. Тұтқабай Қажы ақсақалдан дейді 5 мың теңге. Әмір мырзадан 30 мың теңге. Есім палуаннан 10 мың теңге. Әшенов Толик мырзадан 20 мың теңге. Оразалы палуаннан 15 мың теңге. Қаражылықтан келген Алғи Бауыржан мырзадан 20 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет. Барша салым түскен азаматтар, тойға келген игі жақсылар, сіздер де осындай той көріңіздер, той беріңіздер, тойдан кенде болмаңыздар, Алланың нұры жаусын. Міне төменгі мәреге қазіргі кереметтей салымға жастар болса небір тұлпарлар тәрбиелеп шаптырып жүрген белгілі кәсіпкер іскер азамат байлар жандар Кенжехан мырзаның атыменен Бақа Қазыналы қария Қаблан қажы атаның немересі Темірхан палуанның баласы Шыңғыс палуан тастады ағайын төменгі мәреге. 20 мың теңге бір серкені барып алып жатсаңыздар, 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Неше салым болды? Бер. Сенім артқан артында рухты елі, әрқайсысы қазақтың үміттері. Тақымдарын ешқашан босамасын, алашымның айбынды жігіттері. Ағатта кетіп барады. Жақ дрондағы балдар міне кисеңдерші. Ақат. Ағат деді ғой. Қайтып түсіріп алды. Қайтып түсіріп алды. Бір-бір. А? Иә, иә. Кет көрдім. Қалай тоңып жатсың ба? Бәрекелді, мықты бол, палуан, мықты бол. Абылайхан палуан, әй, бәрекелді, Нышанбек қажы ақсақалдың немересі. Алашқа белгілі Абылайхан палуан ағайын. Бәрекелді, атасының атыменен, Нышанбек қажы ақсақалдың жаңа атыменен, жоғарғы мәреге Нышанбек қажы ақсақалдың Нұрғасқа есімді жаңа атыменен немересі Абылайхан палуан тастады. Төменгі мәреге Байлар Жандар Жармахан мырзаның атыменен Еңкей Шыңғыс палуан тастады ағайын. Қаблан қажы атаның немересі Темірхан палуан ағамыздың баласы Шыңғыс палуан тастады ағайын. Төменгі мәреге Еңкей Жиналып тұрған аттар түсіріп тұрмын. 20 мың теңге бір серкені барып аласыздар. 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар, айналайын палуандар. Төлеш ақсақал болса, бір той төріне келіп жатса, Жәдігер ақсақал болса, Қызылорда облысынан келген Жәдігер ақсақал болса, Төлеш ақсақал бар болса, бір той төріне келіп жатса, жақын жерде болса микрофон жіберейік. Кән, дәке, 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 кән бір жақсы батаңызды беріп жіберіңіз. Ана қосып жіберіңіз, қосылып тұр ау деймін. Тойыма балдардың Қожеке, мына той құтты болсын. Құдай қаласа бата қабыл болсын. Мынау мықты азамат болып өссін мынау балдарымыз. Елімізде тыныштық, Құдай қаласа тек тойда жүруді Алла тағалам өзі нәсіп етсін. Ай, бәрекелді, рахмет, рахмет. Осындай керемет тойлар баршаларыңызға жұғысты болсын, ағайын. Қадірменді ағайын, күні ертең Шардара қаласында бір күндік көкпар той болады ағайын, тойға тамашаға өтіңіздер. 3 миллион теңге бір автомашина, 9 қарасы бар, тойға тамашаға өтіңіздер ағайын. Күні ертең 27 қараша күні Шағалалы Шардара қаласында бір күндік көкпар той болады ағайын. 3 миллион теңге, 9 қара, бір автомашинасы бар, тойға тамашаға өтіңіздер ағайын. Оймауыт Нурик палуан төменгі мәреге тастады ағайын. Секіртпеш, брат, Жомарт палуан секіртпеңдер. басып келе жатыр. Жаяулар сал абай болыңыздар, жаяулар абай болыңыздар. Бәрекелді, алғи. Кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Патта қажы ақсақалдың атыменен Оймауыт Нурик палуан тастады ағайын төменгі мәреге. Төменгі мәреге Кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Алғи Тәтті қажы ақсақалдың аты менен төменгі мәреге Оймауыт Нурик палуан тастады. Жоғарғы мәреге Алашқа белгілі Оразгелдінің дарабоз палуаны Жомарт палуан тастады ағайын. Золотой Нұрлан мырзаның атыменен белгілі кәсіпкер іскер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі Золотой Нұрлан мырзаның атыменен Жомарт палуан жоғарғы мәреге тастады. Еңкей, еңкей, палуан әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса, еңкей. Қалжаның атын дайындаңдаршы, Қалжаның атын. Әрекетіңді жаса, палуан, әрекетіңді жаса. 20 мың теңге бір серке барып алсаңыздар, 20 мың теңге бір серкені келіп аласыздар. Айналайын палуандар, әрекетіңді жаса, әрекетіңді жаса палуан. Еңкей. Тұрғанбай мырзадан 5 мың теңге, Әбдіғаппар мырзадан 10 мың теңге, Айтбосым Ерлан мырзадан 10 мың теңге. Мына атбегі Байлар Жандар Қарақан мырзадан 30 мың теңге, Оралбай жиеннен 5 мың теңге, Ербол інісінен 5 мың теңге, Шаймерден мырзадан 5 мың теңге, Қанаев Ұлық мырзадан 10 мың теңге, Тараздан келген Боби мырзадан 40 мың теңге ағайын, Қуаныш мырзадан 40 мың теңге, Доси палуаннан 5 мың теңге, Оразгелді Ерғали мырзадан 10 мың теңге, Бауыржан мырзадан, Құйысқансыз Бауыржан мырзадан 10 мың теңге. Ат құлады, тоқта, тоқта, ат құлады. Тоқта болды. Кім Қалжан барып көрші, Қалжан қаяқтасын? Болмайды, болды, тоқта. Болмайды, болды, болмайды. Болмайды. Тұрды ма? Жоқ па, тұрған жоқ, болмайды. Болды. Қалжан баршы жерге. Болмайды. Жалауын көрсетіп тұршы маған Қалжан. Болмайды, болды. Болмайды. Тоқта. Есеп емес, болды. Болмайды. Таста көкпарды. Болмайды, болды. Болмайды, болды, жігіттер. Ат тұрғызса енді. Болмайды, тоқта. Шабылмайды көкпар, болды, шабылмайды. Көкпар шабылмайды, болды, тоқта. Тұрды ма ат? Тұрған жоқ деп жатыр. Қалжан не болды? Болмайды, болмайды. Тоқта, тоқта, болмайды. Болмайды. Таста көкпар де, таста. Болмайды. Аталған жоқ, болмайды, бері әкел. Қайтып әкел. Тәртіпке бағынған құл болмас, тәртіпке бағынбаған ел, бел ел болмас деген ағайын. Жалау болмайды деп тұр, ат құлады деп өздерің тоқтаттыңдар. Одан кейінгі жерде неге көтересің көкпарды? Әкел, таста. Қалжан барып қара, тастап. Таста, таста, таста. Жерге тас түскен жоқ көкпар, таста. Болмайды. Қалжан барып көр, керегі жоқ, таста де. Түскен жоқ көкпар. Түскен жоқ, түскен жоқ. Болмайды. Еңкей. Болды, болды, болды. Жалау көтерілді. Қалжан қасында тұр, көріп тұрған шығар. Жігіттер, ат құлады, тоқтатты, өздерің шырылдап атсыңдар, міне тоқтамай жатыр.